Саламатсыздар ма, құрметті менің көрермендерім? Бүгін сіздермен бірігіп отырып қоңырау жасайтын боламыз. Қоңырау жасау үшін алдымен фетр матаның ұзындығы 12, енін 10 қылып, 4 бұрыш қылып қырқып дайындап қойдым. Енді осының сыртын орау үшін ортасын кішкене 1,5 сантиметрдей жіпті алып қырқып дайындап қоямыз. Қырқып дайындап қойдым. Енді осы фетрді күлгін түсті тоғыма жіпті айландырып шығамыз. Кәдімгі тоғыма жіпті қоңырауға айландырсаңыз болады. Бір қатар, екі қатар өздеріңіз білесіздер. Қоңырауды кішкене томпақ қылсаңыздар да, жұқа қылсаңыздар да өздеріңіздің еркілеріңіз. Сондықтан мен осы жолы бір қатар емес, 3 қатар қылып жасаймын. Өйткені менің жібім кішкене жұқалау. Екінші қатар кетті. Енді қазір үшінші қатарды. Болды. Енді осы дайындап қойған 1,5 метрде 2 бүктеп, осы ортасынан алып байлаймыз. Қараңыздар. Енді осының ішіндегі фетр матаны алып, қайшымызбен ұшын кесеміз. Қараңыздар, менікі орташа болып шықты қоңырауым. Енді осының алдыңғы емес, артқы жағын тағы да кішкене байлаймыз, нықтап. Өте оңай, кейбір адамдар сұрап жатады, қалай істеу керек екенін. Осы видеодан көретін боласыздар. Енді осыған кішкене жұқа жіпті алып, қараңыздар, бөбеншегімізді алдық. Енді осы жіпті кішкене астына қаратып, артық шығарып аламыз. Және орап, қараңыздар, екі қолымыз арт жағында 4 саусақ, алдындағы саусағымызды, бас бармағымызды қысып тұрамыз. Енді жіпті ары қарай өткізіп, айландырамыз. Мұқият қарап отырыңыздар. Ана ортада тұрған жіпті аяқ жағында өткізетін боламыз. 5-6 қатар ораймыз. Қатты қысып ораңыздар. Босап кетеді өткені. Енді ортасына жаңағы жібімізді өткіземіз. Астындағы артық жіпті тартсаңыздар, сонда сіздерге ана жіп алдына қарай тұрмайды, астында кәдімгі басқа жіптерге қосылып білінбей тұратын болады. Түбінде тұрған жіпті қолымызбен, саусағымызбен шығарып аламыз, қараңыздар. Енді астындағы артық жіпті қырып тастаймыз. Сонда бөбеншегіміз, қараңыздар. Енді ұштарын тегістеп шығамыз. Теп-тегіс болса, кәдімгі магазиндегі заводтан шыққандай қоңырау болып шығады. Қараңыздар, менің қоңырауым дайын болды. Енді кішкене әрлейтін боламыз. Кішкене пластмастан әртүрлі тесманы алдық. Соның ақ түсті тесмасын аламыз. Ыстық кілемнің көмегімен қазір қоңырауымыздың түйіннің қасын кілелеп тастайтын боламыз. Мінекей кілелеп шықтық. Енді жаңағы тесмамызды айландырып кілелеп шығамыз. Бұл қоңырау негізі тойбастар корзиналарға да қажет. Өйткені небір көрпелер бар. Артынан қыздың жасауын жасағанда жастықтарға да, мойын жастықтарға да осы қоңырауды ілетін боламыз. Өте пайдалы. Осыны істесеңіздер болады. Сұрақтарыңыз болса, қоя кетіңіздер, тіркеліп кетіңіздер, лайк басып кетіңіздер. Мінекей сары түстісін дайындап қойдым сіздерге. Сіздерге ұнайды деп ойлаймын. Көргендеріңізге алдын ала рахмет.